Так, соктуруска дейинги баштапкы импульсуне тең. Баштапкы импульс. Ол тең m1 көбөйтүлгөн v. А экинчи дене козголуп турган жок, э? Тынч тур, экинчи дене. Тынч турса анын импульсу жок. Плюс 0 анын импульсу. Так, соңгу дейик. Соңгу бизде канча болот? Соңгусу канча болот бизде? P. Соңгу. Ол бизде Karasak bu yerde 2 dene 2 türlü bağıtta impulspen ketedi ya mana bizde. Bulay boladı. M2 V2 bulay. M1 U1 2 impuls. 2 denenin impulsu. Ekeulen çıkan kortku impuls mana boladı ya. P soñğu boladı. P soñğu. P soñğu. P soñğu karasak mana yerde 90 gradus bolsa mana как раз bizde mana mananı kök süretpen salayım. M1 U1 дегенде. Ол как раз мынаган тең го. Но как раз M1 U1, э? Мынау M2 U2. Сонда P соңгу неге тең болуп тур? Түбір астындагы мына карасак тик бурч түш бурч. Мына жер 90 градус. Мынау бизде катет M1 U1 деген. Мынау бизде P соңгусу мынау бизде. Мынау M1 U1-ді кайтадан көкпен істеп қояйыншы. Мынау көкпен, э? Мынаны мен былай істейін. Так, P соңгу тұра берсін. Мынаны қызылмен істейін. Мына бізде M2 V2 деген осы. Бұны прямо өзінің қасына жазып қояйын. Так, мынау M2 V2. Жылдамдығы V2. Сонда P соңғы неге тең болды? Дұрыс айтасың. Түбір астында ана не болғасын, тік бұрыш, бұрыш болғасын. M2 V2-нің квадраты минус M1 U1-дің квадраты. Міне осы бізде соңғы. Бізде импульс сақтау заңы бойынша P бастапқы тең P соңғы. Көшін жаза салам. M1 V тең түбір астындағы M2 квадрат V2 квадрат минус M1 квадрат U1 квадрат. Көшінде мен екі жақты квадратта жіберем. Сөйтіп нен тауып аламын. А, менде тағы V2 деп белгісіз ғой. Екінші тең деп жазамын. Бұл жеткіліксіз әлі, иә? Жеткіліксіз. Екінші қандай заң бізде? Энергияны сақтау заңы. Энергияны сақтау заңы бойынша қалай? Энергияны сақтау заңы қалай еді бізде? Соқтығысқа дейінгі энергия е соқтығысқа дейін, былай жазсайшы мен. P бастапқы P соңғы емес. P соқтығысқа дейін, соқтығыстан кейін деп өткендегі сияқты, иә? Солай жазған дұрыс болар. Дейін, кейін деп жазайын. Ол түсінікті ғой сендерге. Соқтығысқа дейін, соқтығыстан кейін. Өйткені сол негіз дұрыс болады деп ойлаймын, да? P мынау дейін, соқтығысқа дейін. Соқтығысқа дейін. Соқтығыстан кейін. Соқтығысқа дейін. Соқтығыстан кейін. Я мына жерге мен былай дей салам, сразу дейін, кейін дей салам. Түсінікті ма? Е, кейін. Соқтығыстан кейін, соқтығысқа дейін. В общем, өздеріңе түсінікті, алдыңғы жазғанда сендерге ол түсінікті болу керек. Так, бұл жерде жазамыз. Соқтығысқа дейін оның энергиясы m1 v квадрат бөлінген 2 кинетикалық энергия. А соқтығыстан кейін ше? M1 U квадрат бөлінген 2 қосылған M2 V2 квадрат бөлінген 2. Басқа энергия, басқа түрге айналған жоқ қой. Иә? Міне сондықтан осындай ғана. Осы жерден біз V-ны тауып алуымыз керек. Ол үшін мен мынаны алайын да квадратта жіберейін. Мына бірінші теңдеу. Осыны квадратта жіберсем былай шығар. M1 V квадрат M1 V квадрат плюс M1 квадрат U1 квадрат тең болады. M или былай әзірге былай жаза берейін. Жоқ, осылай осылай жазайын. Қайта-қайта жаза бермеші. M 2 V 2 квадрат. Квадрат. Міне мынау бізде бірінші теңдеу.
Мына бизде биринчи тең деп чыкты. Импульсун сактоо заңы чыкты. Энди мына жерден мен қазір қысқартып жазсам, бұл жерде мынандай шығады. Так. M1 v квадрат минус M1 u квадрат тең M2 v2 квадрат шығады. Мына бізде екінші теңдеу. Осы екі теңдеудің қатынасын ала салайын бір-біріне. Екі теңдеудің қатынасын алайын. Мысалға, бірінші теңдеудің екінші теңдеуге қатынасын алайын. Не шығады? Так. M2 v2 квадрат M2 v2 квадрат тең. Мына жақта M1 квадрат жақшаның сыртына шығарам, жақшаның ішінде v квадрат плюс u1 квадрат бөлінген жақта M1 v квадрат минус u квадрат. Так, u1 деген жоқ, u ғой бізде. U. Так. U деген ғана бар. Так, осындай, иә. Осы жерден болды мына v квадраттар қысқарып кетеді. Мыналарды қысқартып жіберемін и осы жерден M2-ні тауып алдым. M2 тең болады. M1 көбейтілген v квадрат плюс u квадрат бөлінген v квадрат минус u квадрат екен. Міне осындай жауап болады екен. Түсінікті ғой. Мұнда біз энергияның және импульстың сақталу заңдарын қолдандық. Так, келесі есеп. Мына жерде массалық центр арқылы шығаруға болады мына кейбір есептерді. Өздерің неден қарасаңдар болады, мына Савченко деген кітап қой. Так, мен мына есепті қарастырайын. Так, мынау бізде 32-ші есеп екен, иә? 32. Номер 2, 2, 32. Так, бір массасы M поршын берілген. Массасы M поршын. Оның ішінде, цилиндрдің ішінде N шарик бар. Әрқайсының массасы M-нан N шарик бар екен. Расстояние между цилиндром дном H дейді. H деген берілген екен. Егер поршынды резко алып тастаса дейді, онда шариктер қандай биіктікке дейін секіріп кетеді екен. Так, мынандай цилиндр, оның ішінде мынандай поршын бар. Мына поршынның массасы M. Демек, бұған қандай күш әсер етті төмен қарай? MG күш әсер етті. Енді мынаның ішінде кішкентай-кішкентай шариктер жүр. Шариктер ұшып жүр да, ары бер. Міне, мына сурет қой бізде. Міне, мына сурет. Так, суретін қасына қойып қоя салайын. Осындай сурет негізі. Сонда мынау шарик төмен түсейін десе, оны не түсірмей тұрған? Мынау тұрған кішкентай-кішкентай шариктер не істейді? Ұшып келеді да мынаны не істейді? Соғады. Соғады да кері қарай кетеді. Иә? Сол соғу кезінде оны әсер ететін күш пайда болады. Кәдімгідей удар болады. Сол удар себепті мынау төмен түсе алмай тұр да.
Tümen jakındайын десе ана шариктер жылдам соқтырса бастайды. Үстіне астына қайта-қайта соқтырсып, абсолют тездікпен соқтырсып жатыр. Сөйтіп ана нені поршынды итеретін, жоғары қарай итеретін күш пайда болады да. Сол күш теңгеріп тұр да. Оны қалай табамыз? Жалпы біз білеміз. Жалпы күш деген неге тең? Импульстің уақыт бойынша өзгерісіне тең. Егер біз осыған соқтығысып жатқан шариктердің импульсінің өзгерісін тауып алатын болсақ, орташа қандай да бір дельта т уақытта. Онда есепті ары қарай шығару бізге қиын болмайды. Қазір балалар. Onun için bunu istiyemiz. Bunların büyüklüğü h olsa, na büyüklüğü h olsa, na bir şarik, nağam soğuktuğusup, barıp soğuktuğusup, kayıtkanca, kanca vaxt ketedin tau olayık. Bir şarik. Dajede, onun bastapkı jıldamdığı, kanday da bir v0 deyip, deyip esepteyik. V0. Nanın büyüklüğü h olsa, najaqka barat da soğuktuğusat da, kere garay v jıldamdıkmen kaytat deyik. V, nağın kegince jıldamdığı azayadı o. Soğuk mezetinde onun жылдамдығы v болды дейін. Қазір бір шарикке байланысты көрсетейін осыны. Мына бит қозғалып-қозғалып келеді да, мында келгенде мынаны соғатын кезде оның жылдамдығы не істейді? Азаяды, жоғарылап көтерілген сайын жылдамдығы азаяды ғой. Сол кезде жылдамдығы v болды дейін. Осы v жылдамдықпен ол соғатта кері бұрылып не істейді? Кері қарай v жылдамдықпен кері қарай қайтады. Мысалы, мына жерде ол соқтырсатта кері қайтады. Сонда қанша импульс береді? Бір шар қанша импульс береді? Bir şarik porşönü soğu kezinde P1 ten M kubitilgen V impuls beredi. Impuls beredi. Mına şariklerin bärin jıldamdıklar bir deydi. Kozgalıp atkan. Onda bizde bu jerde bastapkı jıldamdığı V0 bolsa мына жерге барғанша біз мына формуланы құрсақ болады. Қандай формула құрамыз? Үдемелі қозғалыс қой енді. Мында несі G бізде, иә? Еркін сүйдеуі G. Төмен қарай бағытталған G еркін сүйдеу. Онда формула қандай болады? Бір қалыпты үдемелі қозғалыс. H биіктікке барады, соғады, кері қайтады. Мына жерде V0 болса, соңғы жылдамдық V болса мына жерде. Теңдеу қандай болады? H тең V квадрат минус V0 квадрат бөлінген 2 G. Дұрыс па, қате бар ма? Қате бар ма, балалар? Минус болады. Өйткен G-дің бағыты, мен H-тың бағыты жоғары қарай дейтін болсам, ал ненің бағыты төмен қарай, иә? Так, қазір. Ой. Қатынап өлдім. Осындай болады. Өшеде мен V-ны тауып алсам болады. Соқтығысатын жылдамдықты. Так. Ну, мынаны былай жазайын. Қазір мынау тең болады. V0 квадрат минус V квадрат бөлінген 2G. Енді осы барып қайтқанда уақытты тауып алсам да болады. Барып қайтқанда уақытты қалай табам? H тең болады. Иә. Yeah. Өйткені бізде мен аштың бағытын жоғары қарай алып тұрмын ғой. Аш жоғары қарай көтеріледі деп тұрмын да. Былай қарай. Оң бағыт ретінде мен мына бағытты алып тұрмын да. Ал G-дің бағыты қалай бағытталған? Төмен. V нолевой жоғары. V жоғары. Олардың бағыттары сәйкес келіп тұр. Сондықтан олар формулада өзгермейді да. А формулада өзгеретін не тек қана? Өзгеретін бізде мына екеуінің таңбасы өзгермейді, аның таңбасы өзгереді. Өйткені оның бағыты біздің таңдап алған бастапқы аштың бағытына қарама қарсы тұр. Түсінікті ма?
Абстайн. Так. Сонда H екіншіден егер соңғы жылдамдықпен алатын болсақ, бастапқы жылдамдықпен төмен қарай түскенде V болады ғой, иә? V құлағанда барып қайтатын уақыттың T дейтін болсам, или баратын уақыттың T дей салайын, бір уақытта жүретін, бір уақытта сол осы уақыттан жүрген уақытты көтерілу уақытын Онда мен былай жазсам болады. VT плюс JT квадрат бөлінген 2. Осы мен нені тауып алсам да болады. Егер V белгілі болса, T-ны. Маған бұл жерде керегі не? Ең мәселен, мен күшті табу үшін күш былай болады. Қазір мен мында бірінші жазып алайыншы. Соны жазып алсам, сонда маған бәрі түсінікті болады да. Мына жерде біріншіден F күш тең болады. Delta P деген Мына жерде осы мынау барып T уақытта барып қайтады ғой. T уақыт барады, T уақыт қайтады. Сонда бізде жалпы жүретіні 2 T уақытта жүреді, барып қайтқаны. Үстінде оған не импульстің өзгерісі сол барып қайтады. Сол бір барып қайтқанда жүрек N шарик болса, N шариктің бәрі барып қайтады уже. Сондықтан ол әр шариктің беретін импульсі қанша болады? 2 mv болады, иә? Өткен сабақта айтқанбыз. Соғып қайтатын болса, MV-мен соғады, MV-мен қайтса, 2 MV импульс береді, иә? Міне, сонда бізде күшіміз бізде не болды? NMV бөлінген T болды. Иә? Осы бізде неге тең болу керек? Мынау поршынның салмағы MG. Сол MG-мен теңесіп тұрады. Сонда поршын тыныштықта тұрады. Демек, бізге V бөлінген T-ны табу керек екен осы жерден. V бөлінген T-ны табуымыз керек екен. Онда мен так. Осының бәрін аш арқылы табуым керек. Аш арқылы табуым керек. Міне, осы жерден біз енді табуымыз керек. Қалай істейміз енді? Біріншіден аш тең vt плюс gt квадрат бөлінген 2. Бір теңдеу бар. Мына жерде v бар, t бар, екі белгісіз. Мынаны қойсам тағы үш белгісіз болып кетті, иә? Тағы қандай формуланы алсам екен? Тағы не бар еді мында менде? Так, ну-ка, балалар ойланыңдар. Енді мен V мен T'дан құтылуым керек қазір. V мен T'дан құтылуым керек. Так, егер H биіктік берілген болса, ноль квадрат минус V квадрат. Ноль кетпейді ау жерде. Жоқ, өзі өшіп қалды. Әке, қашай ма интернет? Міне. Бесінсетке бар.
Alo Abdülmuhammed? Alo. Alo. Alo.